Екінші дүниежүзілік соғыстың жеңіспен аяқталғанына биыл 75 жыл. Осы күнге орай 1 ақпаннан Орал қаласы бойынша біз жеңіс мұрагерлеріміз акциясы бастау алды. Мақсат жеңісті жақындатқан жауынгерлерге құрмет көрсету, сол сұрапылда қаза болған боздақтардың рухтарына тағзым ету. Аталған шараға Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ұжымы да атсалысуда. Акцияның алғашқы күні жеңіс саябағындағы мәңгілік алау басына жиылған әскери бөлімдер, ардагерлер және өзге де қоғамдық ұйымдармен қатар оқу орны оқытушылары мен студенттер де сап түзеді. Ұлы жеңісті жақындатуға аталарымыздың майдан даласында отандастарымыздың тылда көрсеткен еңбегі өлшеусіз. Жыл өткен сайын соғыс ардагерлерінің саны азайғанымен олардың көрсеткен ерлігі бүгінгі ұрпақ санасында мәңгіге қалмақ. Акцияның тұсаукесерінде сөз алғандар бұл шараның маңызы мен мазмұнына бүгінгі жас ұрпақтың бойында отан сүйгіштік қасиеттерді қалыптастыруда алар орны туралы айтты. Біз ойлаймыз, үлкен бір сезім ұялады. Әрқашанда осы жерімізді берген біздерге осындай керемет өмірімізді сыйлаған кісілерге тағзым етіп, жақсы болып, осы өмірде жақсылық істеп, жақсы маман болып, осы Қазақстанымызға тек қана үлкен деңгейге жетуге үлесін қосуға дайын деп санаймыз. 1418 күнге созылған соғыс өртін сөндіріп, бүгінгі бейбіт күнде тарту еткен аға буынның ерлігі бүгінгі ұрпақтың жадында. Ешкім де, еш нәрсе де ұмытылмайды. Бір кезде алып берген елге жеңіс, сарбаздар бірте-бірте келмей тегіс. Жыл санап, сейректер топпара жатты, сарқылап, сабасынан бейнетеңіз. Біз жеңістің мұрагерлеріміз акциясы жыл соңына дейін жалғасады. Атаулы күнге орай жоспарланған іс-шараларға Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті ұжымы да белсенді қатысатын болады. Неб землю наш полегли когда, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.